президент Чехия премьер-министрін қабылдады. Кездесу барысында сауда экономикалық және инвестициялық ынтымақтастықты, соның ішінде көлік логистика саласын нығайтуға баса мән берілді. Президент чех инвесторларына жан-жақты қолдау көрсетуге дайын екенін айтты. Чех республикасының энергетика, машина жасау, көлік, ауыл шаруашылығы, қаржы, медицина өнеркәсібі және фармацевтика секілді экономиканың түрлі салаларына құйылатын инвестицияны құптаймыз. Сондай-ақ, елдеріміздің астаналары арасында тікелей әуе қатынасын ашамыз деп сенеміз, деді мемлекет басшысы. Өткен жылы екі ел арасындағы тауар айналымы 67% артып, 423 миллионға жетті. Сонымен қатар Қазақстан Чехияға 95 тауар позициясы бойынша шамамен 600 миллион сомаға өнім экспортын арттыруға дайын. Инвестиция тарту жағы да дамып келеді. Мәселен, 2008 жылдан бері Қазақстанға 270 миллионға жуық тікелей чех инвестициясы тартылды. Бұл ретте тұрақты өсу үрдісі кейінгі жылдарда сақталады. Зермен Гогидарбай, өзекті жаңалықтан қапы қалмаңыз.